Мам? Ау. Телевизор жейсіз ба? Осы сендерге қанша рет айтамын, сол кебелілер жемеңдер деп. Құттап кетеді дейді ана шын бәрі. Жемеңдерші ондай нәрсе балам. Деп көрсеші, китайский емес. Сен баш ана жақтан маған тряпканы әкеліп берші, столдың үстінде бәрі. Тряпка? Мама, аяқта жоқ па газдың үстінде? Таппай атым. Көздерің бар, көз бар, без бар. Жүр ғой столдың үстінде. Мен барам табам соны, ше? Бардым. Жақты ма? Ой, мама, ар жақта жоқ та ғой. Ой, сендер деге осымен келсе көрмей қаласыңдар. Шет жақтарыңға қарашы, 10 тряпка. Көрдім, газ. Бар. Жоқ па? Ой, мама, айттым ар жақта жоқ та, ешқандай тряпкада дым да жоқ. Қазір мен барам, дымыңды шығарам. Жоқ, айзы, маңға бет. Емес үшеуі тұр ғой, размерлы цветмен тұр ғой. Маманың ішінде жоқ та ғой. Бүгін сене кетіп. Мен саған көп нәрсе айта алмай жатырмын негізі ше. Бірақ та тыныш бол. Шынымен де ма? Брат, үйленбейсің бе? Жан, мен сізді ханзадамдай көрем. Мен де ханзадамсың сен, брат. Жан, менде қыз таппайсыз. Брат, мыңын тауып берем ғой. Болмаса менікін алшы бар. Жүр, қой. Дос! Жан сен? Досым! Досым! Жан, мен сізге ешқандай запрет қоймаймын. Айтқаныңыздың бәрін орындаймын. Достарыңызбен же қыдырсаңыз болады. Құрдас, екеуміздің жасымыз 30 келді да. Бір енді бір ұят бар шығар, әйеліңе көп еркелей берме. Құрсын ойнап істеп отырмын ғой, прикол ұстап отырмын ғой, не болды? Вообще негізі әйеліңді ғой, басыңа шығарма. Вообще еркелеуді қой, ұят болады. Иә, болды енді түсіндім мен, не болды соншама, не істеп отырмыз саған? Зайчик, отына, зона, Жан, короче бар ғой, бүгіннен бастап маған жанчик-панчиктеріңді айтпа вообще. ойбай. Жақан десеш, атым бар емес пе? Жақан, жүр кеттік Точно ма? қой. Еркелетпей ақ қояйын ба бұдан былай? Вообще еркелетпейін ба? Сенімдісің ба? Вообще еркелетпейін ба? Жан, еркелетші мені, құттай еркелетші. Анна! Қалай Странные танцы мы будем напевать, странные песни мы будем рисовать. Жиге, Айдос қайда? Сендер естімедіңдер ма не? Ол қызбен жүріп кетті ғой. Соңғы рет кездескенде, соны білгенде ұзақ құшақтасып қоштасып еді мен. Бәсе, кеше әппақ киім киіп алып түсіме кірді ғой мен. Еще маған жүр деп шақырады ғой. Қайта ойын кеткенсің ғой сол кезде. Айтпақшы, класстастарына хабар айттыңдар ма? Жоқ, олар әлі естіген жоқ. Жүректерін ауыртпай қояйық дедік. Жігіттер көрдіңдер ма? Бұл өмірде ешкім мәңгі емес. Бүгін ұйықтап, ертең қызбен ойнауымыз мүмкін. Бұл ролик бойдақтар қауымдастығының қолдауымен түсірілген. Білем дұрыс емес, мен істеп жатқаным, бірақ мың кеңестен дұрысын таппадым. Дұрыс емес, мен істеп жатқан